Дәріс тақырыбы қаржылық есептілікті дайындау және ұсыну. Дәрісті оқитын қаржы және есеп кафедрасының аға оқытушысы магистр Альдешова Самал Балғабайқызы. Бүгінгі дәріс тақырыбында қаржылық есеп беру мақсатына, қаржылық есеп беруді пайдаланушыларға, қаржылық есеп беру формаларына, яғни нысандарына жалпылама тоқталып кететін боламыз. Қаржылық есеп берудің мақсаты пайдаланушыларды есептік кезеңнің қызметінің нәтижесі мен қаржылық жағдайы туралы нақты, сенімді әрі дәл ақпараттармен қамтамасыз ету болып табылады. Бірінші, қаржылық есеп беруді ұсыну, қаржылық есептің халықаралық стандартына сәйкес жалпы мақсаттағы қаржылық есеп беру бұл, өздерінің нақты ақпараттық қажеттіліктеріне сай келетін есептіліктің ұсынылуын талап етуге мүмкіндігі жоқ пайдаланушылардың қажеттіліктерін қамтамасыз етуге арналған есептілік. Қаржылық есеп беруді пайдаланушылардың қатарына инвесторларды, кредиторларды, жабдықтаушыларды, қызметкерлерді, мемлекеттік органдарды жатқызуға болады. Қаржылық есеп беру элементтеріне тоқталатын болса, яғни активтер бұл құндық бағасы бар субъектінің құқығы мен жеке мүліктік және мүліктік емес иелігі. Активтер болашақта жүзеге асатын экономикалық пайда ретінде көрсетіледі. Міндеттемелер бұл өткен оқиғаның нәтижесі. Ол жүзеге асқандықтан қарызданушының міндеттемесінің пайда болғанын, белгілі бір әрекеттің кредитордың пайдасына жасалатындығын көрсетеді. Қарызды төлеу немесе одан бас тарту, ал кредитор қарызданушыдан өз міндеттемесін орындалуын талап етуге құқығы бар. Міндеттеме оны өтеу жолымен өтеледі, немесе басқа бір активті берген кезде жойылуы мүмкін. Сондай-ақ міндеттемеден кредитордың өзі бас тартқан кезде өтелген болып саналады. Меншік капиталы бұл ұйымның міндеттемесі шегерілген активі. Бухгалтерлік есепте ол бірнеше сыныпқа бөлінеді. Жарғылық капитал, резервтік капитал, төленген қосымша капитал және тағы да басқа. Егер баланс пассивінің құрылымында меншікті капиталдың үлесі көп болатын болса, онда ұйымның қаржылық жағдайының тұрақтылығын көрсетеді. Қаржылық нәтижесі бұл есепті жылдағы кәсіпорынның шаруашылық қызметінің нәтижесі. Қаржылық нәтижесін өлшеу элементі табыс пен шығыс болып табылады. Табыс бұл есепті кезеңдегі активтердің өсуі немесе міндеттемелердің азаюы, ал шығыс керісінше міндеттемелердің көбеюі немесе активтердің азаюы. Табыстар бұл ұйымның негізгі және негізгі емес қызметінің нәтижесі. Шығындар өнім өндіруден, жұмыс атқарудан, қызмет көрсетумен байланысты шығындарды қамтиды. Қаржылық есеп берудің элементтерін бағалаудың көмегімен олардың құны анықталуы мүмкін. Соның нәтижесінде олар, яғни активтер мен міндеттемелер танылады және қаржылық есеп беруге тіркеледі. Есеп беру деп кәсіпорынның өткен кезеңдегі қаржылық шаруашылық қызметін кешенді түрде сипаттайтын барлық көрсеткіштер жүйесін айтады. Есеп беру процесін жасау есеп жұмысының соңғы сатысы болып табылады. Қаржылық есеп беру басқарушы органдардың жұмысын және субъектінің ресурстарын, міндеттемелерін және ақша қаражаттарының болашақтағы ағындарын бағалауға,
несие бойынша шешімдерді қабылдауға пайдалы ақпараттарды береді. Есеп беруге қойылатын негізгі талаптар кәсіпорын қызметінің нәтижесін анық және объективті көрсету, барлық көрсеткіштерді бір-бірімен қатаң түрде үйлестіру, әдістемелік және басқа да ережелерді сақтау болып табылады. Балансты және басқа да берілетін есептерді уақытында әрі сапалы жасау үшін бухгалтерия өндіріс бөлімшелеріндегі барлық мәліметтердің құжатталуын, белгіленген материалдық және басқа да есептерін толық көлемде берілуін қамтамасыз етуі керек. Бухгалтерлік есептің ақпараттары балансқа дейін қажетті өңдеулерден өтеді. Бұл өңдеу процесі 4 кезеңді қамтиды. Бірінші кезең – әртүрлі шаруашылық фактілері құжатталады. Екінші кезең – есеп мәліметтері есеп талабына байланысты жүктеледі. Содан кейін бухгалтерлік есеп шоттарында көрсетіледі. Үшінші кезең – есеп жиынтығы есеп беру нысандарына көшіріледі. Төртінші кезең ұйымның қаржы шаруашылық қызметі талданады. 2003 жылдың 1 қаңтарынан бастап елімізге халықаралық стандарттар бойынша есеп жүргізу енгізілуіне байланысты бүгінгі күні қаржы есеп беру келесі нысандардан тұрады. Бірінші – бухгалтерлік баланс, екінші – кірістер мен шығыстар туралы есеп, үшінші – ақша қаражаттарының қозғалысы туралы есеп, төртінші – меншікті капиталдағы өзгерістер туралы есеп, соңғы – бесінші – осы есептерге қосымша түсіндірме хат. Қаржылық есеп беру бойынша есепті кезең болып, 1 қаңтардан бастап 31 желтоқсанды алғандағы күнтізбелік жыл болып табылады. Қаржылық есептілік Қазақстан Республикасының ұлттық валютасымен көрсетіліп ұсынылады. Бухгалтерлік баланс кәсіпорынның жылдық есеп беруінің негізгі үлгісі болып табылады. Баланс ұйымдар қызметіндегі активтер, меншікті капитал және міндеттемелер өрісінде болған өзгеріс көрсеткіштерін экономикалық маңызына қарай белгілі бір мерзімге тоқтастырып, ақшалай өлшеммен көрсетуді айтады. Кірістер мен шығыстар туралы есеп қаржылық есеп беруді ұсыну үшін маңызды болып табылады. Табыстар мен шығындар баптарының арасын ажыратуда субъекті жұмысының нәтижесін көрсетуге мүмкіндік береді. Кірістер мен шығыстар туралы есепте келесі ақпараттарды ашып көрсету маңызды болып табылады. Өнімдерді, қызметтерді, жұмыстарды өткізуден алынған табыс, өткізілген өнімнің өзіндік құны, жалпы табыс, есепті кезеңнің шығындары, негізгі қызметтен алынған табыс, негізгі емес қызметтен алынған табыс, табыс салығы бойынша шығындар, салық салуға дейінгі табыстар, таза табыс және тағы да басқалар. Ақша қаражатының қозғалысы туралы ақпарат субъектінің ақша қаражатын алу қабілетін бағалау кезінде пайдалы және пайдаланушыларға түрлі субъектілердің ақша қаражатының болашақтағы қозғалысын бағалаумен салыстыруға арналған жаңа үлгілерді жасауға мүмкіндік береді. Бұл есепте кәсіпорынның белгілі бір кезеңдегі ақша қаражаттарының көздері анықталады және оларды пайдалану жолдары көрсетіледі. Кәсіпорынның есепті кезеңдегі жұмсаған ақша қаражаттарын жабу, негізгі қызметтен алынатын қаражаттары жеткілікті ме, соны көрсетеді. Сондай-ақ қолданушыларды кәсіпорынның операциялық, инвестициялық және қаржылық қызметінің
белгілі бір бөлігіндегі есепті кезеңдегі ақша қаражаттарының келіп түсуімен шығыны туралы ақпараттармен қамтамасыз ете отырып, оларға кәсіпорынның қаржылық жағдайындағы өзгерістерді бағалауға мүмкіндік береді. Ақша қаражаты бұл кассадағы және банктік шоттардағы ақша қаражаттары болып табылады. Ақша қаражаттарының қозғалысы бұл ақша қаражаттарының келуі және жұмсалуы. Яғни операциялық қызмет дегеніміз ұйымның табыс табу жөніндегі негізгі табыс табу мен инвестициялық және қаржы қызметіне қатысы жоқ өзге де қызметі. Инвестициялық қызмет ұзақ мерзімді активтер мен қаржы инвестицияларын сатып алу және сатумен байланысты қызметі. Қаржылық қызмет меншікті капитал мен займ қаражатының мөлшері мен құрамындағы өзгеріс нәтижесі болып табылатын ұйымның қызметі. Меншікті капиталдағы өзгерістер туралы есеп беру ұйымның меншікті капиталының қозғалысы мен жағдайы туралы, жарияланған капиталдағы төленбеген және қосымша төленген капиталдағы өзгерістер туралы, сондай-ақ резервтік капиталдағы және үлестірілмеген табыстың, залалдың құрылуы туралы көрсеткіштерді қамтиды.